шымкенттік полицейлер кейбір қылмыспен айналысқан интернет алаяқтарды анықтады тараз қаласындағы жолдамалы ғимаратта орналасқан қол орталық заңсыз жұмыс теп келген 19 мобильді құрылғы 13 ноутбук тәркіленді сондай ақ сол жерден 561 адамның анкеталық тізімі табылған полицияның алаяқтардың ізіне түсуіне қала тұрғынының негіз болды оның телефонына белгісіз нөмірден қоңырау шалынып бағасы 12 миллион теңге болатын су жаңа көлік ұтып алғанын хабарлап құттықтаған және ұтысты алу үшін өзі айтқан сайтқа кіріп алдын ала төрт миллион теңге ақы төлеуін сұраған осы жайтқа байланысты жедел іздестіру кезінде 8 адамнан жасақталған кейбір қылмыскерлер тобы ұсталды ұсталғандардың барлығының бұдан бұрын түрлі желілік дүкендердің қол орталықтарында оператор қызметін атқарғаны анықталып отыр